Абайлаңыз, көктайғақ, күн райы бұзылып, жолдарды қатқақ басқалы, жығылып жараланған жерлестердің саны артқан. Соңғы 3 күннің өзінде қалалық көпбейінді ауруханаға түрлі жарақаттармен 30 тұрғын жүгініпті. Жолдардағы жағдай да мәз емес. Соңғы аптада қала ішінде жол көлік апаттарды жиі орын алатын болды. Қысты балдаққа сүйеніп өткізбеске қандай ережелерді есте ұстау керек. Әріптесім Саят Ермек баяндайды. Жарақат бөліміне жүйткіп жеткен жедел жәрдем зеңбілінде ер адам үй маңындағы дүкенге барар жолда аяғы күрт тайып, сан сүйегін сындырған. Зақым алған азамат бірден операция үстеліне жатқызылды. Ал дәлізде зайыбы Екатерина Орлова күтіп отыр. Сөзінше, қар түсіп күн суығалы көшеде аяқ алып жүру әжептәуір қиындаған. У нас тротуары очень-очень скользкие. Тротуарлардың үсті де, жолдарда көктайғақ. Біз тұратын көшеге құмның себілгенін бірде-бір рет көрген емеспін. Енді міне күйеуім құлап ауруханаға түсті. Жергілікті биліктен коммуналды қызметтердің жұмысын бақылауға алуды сұраймын. Бір ғана қалалық көпбейінді аурухананың жарақат бөлімшесіне өткен жұма мен жексенбі аралығында 120 адам түскен. Олардың 30-ы көктайғақтан жапа шеккендер. Басым көпшілігі жай ғана көгірумен құтылса, оңбай жығылып, сүйегі зақымданғандар да баршылық. Самые характерные травмы для гололеда это... Ең көп таралған жарақаттар тобықтың және шынтақтың сынуы. Сондай-ақ көшеде құлағандар еғімен балтыр сүйегінің сынуымен жиі жүгінеді. Мұндай жарақаттар тез емделмейді. Мәселен, тобық сынса кемінде 1 ай гипспен жүру керек. Дәрігерлердің айтуынша, көктайғаққа қарсы басты қару асығыстық танытпау. Қыста көшелермен ақырын, байыппен абайлап жүру керек. Одан қалды қысқа етікті де жиі ауыстырмау маңызды. Өйткені жаңасына үйренбеген аяқтан арандап қалу әпсәттік дүние. Көктайғақта көшеде келе жатып жалп етіп құламасқа бірнеше маңызды ережені ескерген жөн. Біріншісі, нәзік жандыларға тікелей байланысты. Қысқы уақытта жіңішке әрі биік өкшелі етік жайлы уақытша ұмытқан абзал. Керісінше, қысқа аяқ киім ауыр, табаны резеңкеден жасалған әрі қалың болуы тиіс. Екіншіден, қолды қалтада ұстап жүрмеу керек. Өйткені тайып кеткен жағдайда артқа баспен кетуіңіз мүмкін. Ал үшінші маңызды ереже жолды кесіп өтуге абай болу. Бір сәтке телефоннан көз алып, құлақ қапты шешіп, жан-жаққа қарап алу керек. Өйткені көктайғақта жылдамдықпен келе жатқаны көліктің лезде тоқтай алмайтынын ескерген жөн. Қыс келіп қатқақ түсісімен көшелердегі жағдай шынымен де шиеленісті. Желіде ана жерде апат болды, мына жерде авария деген жазбалар жиіледі. Жұма күні жұмысшы кентінде жолда соқтығысып қала жаздаған қос автобустың бірі жарық бағанасымен сүзісіп тынды. Маршрутка жүргізушісі тежеуішті басқанымен сырғанай барып столбыны құлатты. Абырой боп бағана тұрақтағы көліктерді зақымдамады. Ал бұл кадрлар бүгін таңертең түсірілген. Жұмабаев пен Интернационалдың қиылысында Nissan мен Lada маркалы машиналар соғылды. Себеп сол көктайғақ. Сондықтан жазғы дөңгелегін қысқысына ауыстырмағандарға асыққан жөн дейді полицейлер. Өйтпегендер өзінің де өзгінің де басын қатерге тігеді. Көлік құралдарының дөңгелектері уақытылы ауыстырылған жағдайда жүргізуші ауа райының қолайсыз жағдайларында өзін сенімді ұстануына мүмкіндік береді. Петропавл әкімдігі де көктайғақпен шама келгенше күресіп жатырмыз дейді. Күнделікті қала көшелеріне құм мен тұз қоспасы себіледі екен. Ресми мәліметтерге сәйкес, биылғы қысқа мұндай қоспаның 2,5 мың текше метрі әзірленіп қойған. Күндіз көлік қозғалысына кедергі келтірмеу үшін шаруа түнді атқарылады екен. Саядермен Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.